14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Осыдан бірнеше жыл бұрын мәнерлеп сырғанау, хоккей, шорт-трек және фристайлда Қазақстанның оңтүстігінде дамытуға болады дегенге ешкім сенбейтін. Бірақ шымкенттіктер қысқы спорт түрлерінен мектеп ашып қана қоймай, жақсы жетістіктерге де жетті. Ассалому алейкум, көрермен, эфирде 3-ші мегаполис. Біз бүгін Шымшаһарда орналасқан Мұз сарайы спорт кешеніне келдік. Олай болса, жақынырақ барып, спортшылардың жетістіктерімен танысайық. Асыл арнадан алыстамаңыз ағайын. Спорт – бейбітшілік пен тұрақтылықтың насихатшысы. Елбасымыз Қазақстандағы спорттың дамуына әрдайым қолдау көрсетіп келеді. Жыл басында Алматыда дүниежүзілік қысқы универсиада ойындары өтті. Әлемнің 57 мемлекетінен келген 1652 студент жарыс көрігін қыздырып, 85 медальді сарапқа салған болатын. Нәтижесінде әлем Қазақстанды жаңаша қырынан таныды. Алматыдағы универсиада тарих қойнауына еніп барады дегенмен дүбірі әлі де бәсең деген жоқ. Спорт жанкүйерлерінің назарын аударған студенттер ойындарында Қазақстан командалық есепте екінші орын иеленді. Ұлттық құрама спортшыларының 36 жүлдені қанжығасына байлағаны естеріңізде болар. Отандастарымыз үшін бұл рекордтық көрсеткіш. Бақытжан Зиябеков Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген жаттықтырушы. Ол басқаратын спорт мектебі ашылғанына көп болмаса да, талай жетістіктерге қол жеткізді. Бүгінде мұнда 442 бала қысқы спорт түрлерімен айналысады. Бірінші кезде барлығы біз жаңа спорттың қысқы спортымен айналысқан кезде бәрі күлетін, қалай бұл оңтүстікте спортты. Бірақ сол міне 7 жылдың көлемінде бізде оңтүстікте қысқы спортты дамытуға болатындығына көз жеткіздік. Барлығы қазір бізбен есептесетін болды. Себебі біздің спортшы балдарымыз, қыздарымыз жақсы жетістіктерге жетіп жатыр. Қазірде Шығыс Азия елдерінде қысқы спорт түрлері қарқынды дамып келеді. Әсіресе мәнерлеп сырғанаудың шоқтығы биік. Қазақстанда бұл спорт 2011 жылғы қысқы Азияда ойындарынан соң мықтап қолға алынды. Мәнерлеп сырғанаушылар үйірмелері Астана, Алматы, Шымкент, Орал, Ақтөбе, Теміртау, Қарағанды және Өскемен қалаларында жаңа қарқынмен жұмыс істеп тұр. Қазіргі таңда бізде қатысып отқан 107 оқушы, спортсмен, шәкірттеріміз бар. Және де әлі 107-ден біз қалмаймыз, кеватыр шәкірттеріміз. Бір группада 15 оқушыдан бар ғой. Спортсмендерге мотивация берсек, және де бізде намысқа тырысады бізде нелеріміз, спортсмендеріміз намысқа тырысып, және де үміткерлеріміз де әжептеуірде үміт артатын болсақ, спортсмендеріміз жақсы нәтиже көрсете алады. Мәнерлеп сырғанауға машықтану үлкен төзіммен ептілікті, сондай-ақ жүйелі жаттығуды талап етеді. Мұнда қозғалыс жылдам, не баяу, әртүрлі бағытта орындалуы тиіс. Спорттың бұл түріне баланы 7-8 жастан баули бастайды. Бокста алатын болсақ, бокста қолмен, күресті алатын болсақ ол да. Бізде бұл жүрде конькимен мәнерлеп сырғанап, өзіміздің өнерімізді көрсетеміз. Өнермен спорттың бұда екі түрі бар да. Бокста және күресте күшпен не алатын болсақ, бұл жерде де күшпен аяққа, және де өзіміздің өнерлі екенімізді көрсете аламыз. Спорт мектебінде жеткіншектер мәнерлеп сырғанаудан бөлек қысқы спорттың төрт түрімен айналысады.
Олары фристайл, шорт-трек, шайбалы хоккей және әмбебап жекпе-жек. Осылардың арасында фристайл спортының абыройы асқақтап тұр. Өткен Алматыдағы универсиада ойындарында ең көп бас жүлдеге фристайлшылар қол жеткізді. Еншімізде 5 алтын, 1 күміс, 3 қола медаль. Оңтүстіктен шыққан 3 бірдей спортшы әлемдік додада топ жарды. Биылғы жылы өзіміздің Алматыда өткен бүкіл әлемдік универсиада. Сол жерде 5 спортшымыз қатысып, 5 спортшымыздың 3-ші жүлделі болды. Жібек, мысалы, Жанбота, Бағландар, Дархан бар. Соның барлығы өте үлкен. Маржанымыз бар. Өте үлкен жетістіктерге жетті деп ойлаймын. Мұрат Аблятипов Шымкентке өте сирек келеді. Оңтүстіктің тумасы болғанымен жаттығу кестесі осындай деп бапкер өз уәжін жасырмады. Мұнда фристайлмен жаттығуға мүмкіндік жоқ. Сол себепті бір жылдың ішінде 10 ай уақыт шәкірттерімен бірге Еуропада шеберлігін шыңдайды. Шетелдегі жаттығу бәсекелестеріміздің аяқ алысын байқауға жәрдем береді. Ну эти все тоже странные, они сильные. Олардың бәрі шетінен мықты командалар. Өте мықты. Ресейдің де, Канаданың да әлем чемпиондары бар. Қытайда азулы қарсыластарымыздың бірі. Өткен олимпиадада 2 алтын алған беларустар да осал емес. Қысқасы қай-қайсысы да мықты лайықты қарсыластар. Достойные соперники. Жаттығу құралдарының бірі осы. Спортшылар шаңғы акробатикасында кездесетін гимнастикалық элементтерді орындауда. Жаттығулардың мұндай кестесіне олар үйреніп қалған. Әрине бапкерлер ең бастысы, бапкер болмаса спортсмендер де болмас еді. Бірақ біздің Шымкенттегі адамдар, қазақ адамдары өздері талантты деп ойлайын. Өздері сол шетелдерде қанша жылдап үйреніп жүрген нәрсені біздің спортсмендер тез-тез жетіп қалмай жүр. Спортшының жай күйін тек спортшы ғана түсінеді. Жібек Жұмәділдіқызы өзге спортшыларға үнемі қолдау білдіріп, қолдан келгенше көмегін аяған емес. Себебі оның басқаларға қарағанда тәжірибесі мол. Қазір бізде өсіп келе жатқан жастар көп. Бәрін айтып өтуге болады. Өйткені әрқайсысы талпынады. Мақсатына жетем деген талпыныстары көрінеді. Оның ішінде біздің жас қыздар Аяна және Маржан деген қыз, әзіргі таңда 2 қыз, одан кейін ұлдарымыз өте көп біздің. Нұрлан, Дима, Ильдар деген, Шырзат тағы, одан да басқа ұлбалдар өте көп. Фристайлшылар үшін жылдың әр күні қымбат, сондықтан босаңсуға уақыт жоқ. Өйткені олар Токио олимпиадасына дейін әлемдік рейтингтегі орындарын жоғарылатып, лицензия иеленуі керек. Ну, фристайл вообще сейчас фристайл елімізде қысқы спорт түрлерінің ішіндегі ең нәтижелісі. Біраз лицензия аламыз ба деген ойымыз бар. Қорытындысы 20 қаңтарда шығады. Оған дейін әлем кубогының 6 кезеңінде жарысқа түсуіміз керек. Лицензиялар әлем кубогында ғана сарапқа салынады. Алғашқы 2 кезең Қытайда, 3-ші кезең Мәскеуде өтеді. Ал қалған жарыстар Американың бірнеше қаласында болады. Бүгінде спортшыларымыздың барлығы бабында. Бәрінде лицензия жеңіп алған мүмкіндігі бар. Жібек Арапбаева, Ақмаржан Қалмырзаева сияқты тәжірибелі спортшылармен бірге оларды өкшелеп келе жатқан жастарымыз да бар. Мұз айдынында сапалы жаттығулар өткізуге барлық жағдай жасалған. Ал спортшыларға ыңғайлы болу үшін алаң жанында хореографиялық зал мен киім ауыстыратын бөлме бар. Жас шорт-трекшілерді дайындау жұмыстарын 4 жаттықтырушы жүргізеді. Бізге ең үлкен көмек берген Оралдан Кеңесова Гүлмира деген қызды шақырдық. Осы шорт-тректен спорт шебері. Сол қызға бізге өте үлкен көмек көрсетті. Соның арқасында мына өзіміздің қарадомалақ балдар жақсы жетістіктерге жетіп жатыр. Шорт-трек әлемге кеңінен танылған спорт. Ол негізінен конькимен жүгіру жарысының бір түрі. Алайда бұл спортта конькишілер ұзақтыққа емес, қысқа қашықтықта әрі жылдамдыққа жарысады. Менің әкем бірінші осы мұз сарайына келді. Мен маған осы спорт қатты ұнады. Барлығы жүгіріп осыған қызықтым және осы спортқа қатыстырды. Бұл спортта әрқайсысы әртүрлі болды. Басқалар биледі, немесе шайбалы хоккей ойнады. Маған жүгіріп былай солары ұнады, денсаулыққа пайдалы деген ұғым келді өзіме. Сондықтан осы спортты таңдадым.
Шорт-трек. Қазақстанда енді ғана дамып келе жатқанымен, тәжірибесі мол жас спортшылар бар. Алматыда өткен бүкіл әлемдік студенттер ойындарында осы мектептің мақтанышы Нұрлыбек Бейсеев универсиада чемпионы атанды. Бүгінде оған еліктейтін жастар көбейген. Бейсеев Нұрлыбек деген Шымкенттен шыққан атақты спортсмен бар, осы шорт-трек спортынан соған еліктеймін. Себебі оның жүгірісі ұнайды өзіме. Соңғы жылдары елімізде шайбалы хоккейдің өресі кеңейіп келеді. Бұрын хоккей мектептері тек Өскемен, Қарағанды, Теміртау, Павлодар қалаларында ғана болса, қазір республиканың оңтүстігі мен батысында да бұл спорттың даму қарқына көңіл марқайтады. Аймақтағы тұңғыш хоккей бөлімшесінде бүгінде 80-нен аса жасөспірім жаттығады. Бүгінде шымкенттік жас хоккейшілер ел біріншіліктеріне қатысып, алғашқы қадамдарын жасауда. Конькиді айдады, өте қиын басында. Бірақ оны да маған әкем үйреткен 4 жасында. Командамен ойнайтын ойындар жақсы көремін. Хоккей ең ұнайтын сол. Әртүрлі жарыстарды ұтамыз. Бірақ қиындар болады, қиын. Қазақстан бойынша жарыстарға барамыз. Өте қиын командалар алдымызда тұрады. Астана, Алматы дегендер. Кентай хоккейшілердің есімдерін жадыңызда сақтап қойыңыз. Кім білет, болашақта оларда жайлауфтар мен антроповтар шығуы әбде мүмкін. Менің хоккеймен айналысқаныма тура 6 жыл болды. Мұнда мені анам әкелді. Хоккей маған қатты ұнайды. Өйткені ол төзімді болуға тәрбиелейді. Мұнда көп жүгіресің, көп жаттығасың. Соның арқасында қазір мен жақсы жүгірем. Бәріне төзе білемін. Әлсіздер хоккей ойнамайды деген қағиданы ұстанған жеткіншектер бүгінде білікті бапкерлерден бұл ойынның қыр-сырын меңгеруде. Ал ата-ана баласының келешекте ел намысын жыртар, шебер спортшы болғанын қалайды. Қазір мысалы Астанада Барыс деген үлкен нелерде бар жерде жарыс деп бірінші орын алып отыр. Мысалы мен де мысалы Барысты көріп қалай ойнап жатқандарына. Менде қызығушылық бар да. Хоккей дегенге жақсы көремін. Одан кейін баламды соған бергім келді. Мен өзім негізі қызығушылығым бар. Хоккейге негізі балам жақсы шынықтырады ғой. Суық жерде жүреді өзінің қол үсті нелеріне, өзінің денсаулығына жақсы мүмкін бір шетінен. Ол үшін бір шетінен шынығады енді нағыз еркектің қатысатын спорттығын еркек. Мұз сарайы Шымкенттегі бірегей спорт кешені. Бір жағынан спортпен айналысамын деушілерге ортақ нысан. Екіншіден ірі республикалық додаларды ұйымдастырып, өткізуге лайық орын. Ал мұндағы мамандардың алға қойған басты мақсаты бұл кешенді әлемге таныту. Ендеше тек сәттілік тілейміз. Бұл ордалы оңтүстік, бұл шырайлы Шымкент. Бұл үшінші мегаполис. Жақсы күндерде жолыққанша ағайын.